Иран Израильге 300-ден астам ұшқышсыз ұшақтар мен зымырандарды ұшырды. Бұл екі ел арасындағы тарихтағы алғашқы тікелей шабуыл болды. Снарядтардың көпшілігі жол бойында ұсталды. Иранның шабуылы Израиль 2 апта бұрын Сириядағы Иран елшілігінің кешенін бомбалағаннан кейін болды. Қандай жағдай болмасын, Израиль тікелей шабуыл жасағаны үшін кек алуға ант берді. Бұрын соңды болмаған шиеленіс күшейіп, Америка, Израиль және Иран арасындағы қарулы қақтығыс бұрынғыдан да жақын болып көрінеді. Алайда, егер жағдай дұрыс болмай, ауқымды соғыс басталса, Иран жалғыз қалмайды. Оның прокси желісі өте үлкен. Соңғы 2 айда ғана Иранның қарулы күштері 7 қазанда Израильге шабуыл ұйымдастырды. Олар Иордания мен Ирактағы американдық әскерлерге соққы берді. Сондай-ақ, Қызыл теңізді кесіп өтетін коммерциялық жүк кемелеріне шабуыл жасады. Сонымен қатар оның астындағы суасты кабельдері. Газадағы қақтығыстан бері американдық әскерлерге барлығы 160-тан астам шабуыл жасалды. Байденнің реакциясы ең жақсы жағдайда ұялшақ болды. Американың ресурстары шектеулі және Тегеран алға жылжып бара жатқан сияқты. Ол соғысты делдалдар арқылы жүргізуге патент алуға өтініш бере алатыны сонша. Иран аймақтағы қарулы күштерін қаржыландырады, жабдықтайды және оқытады, және американдық және израильдік күштерді жоюға бағытталған стратегияны жүзеге асырады. Дегенмен, қысқа мерзімді жеңістер көбінесе ұзақ мерзімді салдарға әкелуі мүмкін. Иран қақтығыстың күлін сейілте алатын болса да, оның салдарының түтіні мен тыныстауы мүмкін. Иран мен Америка ондаған жылдар бойы бір-бірін тістеп келеді. Бірақ соңғы уақытта жағдай қызып жатыр. Украинадағы соғыс американдық ресурстарды жеп жатыр. Және Тайван болып табылатын өрт ошағы болған жағдайда бізде қалғанның бәрі дайын болуы керек. Дегенмен, қазір Иран үшін статус-квоны өзгертудің тамаша уақыты. Америка барлық жерде және әрқашан бола алмайды. Бірақ жағдайдың осы деңгейге қалай жеткенін түсіну үшін біз 1979 жылғы ислам революциясына қайта оралуымыз керек. ақш-тың қолдауымен монарх құлатылып, ислам басшылығы ақш елшілігін басып алып, барлығы 52 американдық дипломатты кепілге алды. Иран үшін Вашингтонмен қарым-қатынасты үзу ислам революциясының табысты болуын қамтамасыз ету үшін өте маңызды болды. Ақыр соңында, бейтаныс адамның тағының алдында тізе бүгіп тәжгеюге болмайды. Алдағы 10 жылдықтарда Иранның сыртқы саясаты ақш-тың таяу шығыстағы қатысуын азайтуға бағытталған. Шеткері аймақтардағы қақтығыстар жағаға соғылған тынымсыз толқындар сияқты күшейіп, әлсіреп барады. Әрбір толқын Иранға өз күшін кеңейтуге мүмкіндік береді. Бірақ бұл тәсіл аумақтарды аннексиялауға емес, вассалдарды құруға бағытталған. Таяу шығыстағы негізінен шиит содырларының бөлімшелерін қаржыландыру, оқыту және қаруландыру арқылы Иран теріске шығару пердесін сақтай отырып, өз еркін орындауға дайын қарулы жасақтар желісін құруда. Дегенмен, Ислам Республикасы алғаш пайда болған кезде ақш басымдыққа ие болды. Саддам 1980 жылы шапқыншылықты бастап, екі тарапты да келіссөздер үстеліне отырғызу үшін 8 жыл, миллиондаған өлім және жүздеген миллиард доллар қажет болған қорқынышты қарсыласқа айналды. Алайда, менің жауымның жауы, менің досым. Иран-Ирак соғысы жойқын болғанына қарамастан, ол Сирия ақсақалы Асадты Иранмен жақындастырды. Асадпен бірге Тегеран өзінің алғашқы сенімді адамы Хезболланы қолдады. Шииттер тобы Иранның сенімді адамдар желісінің бірінші мүшесі болды. Оны әдетте қарсыласу осы деп атайды. Содан бері Хезболла Ливандағы ықпалды саяси партияға және аймақтағы ең қабілетті қарулы күштердің біріне айналды. Оның құрамында 100-ге жуық жауынгер, сондай ақ ұшқышсыз ұшақтар, танктер, артиллерия және кем дегенде 130 зымыраннан тұратын арсенал бар. Иранның шетелдегі жобаларының негізінде Ислам революциясының қамқоршылар корпусы жатыр. Бұл Иранның билік проекциясының негізін құрайтын қорқынышты идеологиялық әскерилендірілген күш. Иран армиясының саны 150 адам. Бұл Иран ұлттық армиясының санының жартысына жуығы. Оның қатарында Иранның бүкіл аймақтағы сенімді адамдарын ұйымдастырумен, қамтамасыз етумен және оқытумен танымал атышулы Құдс күштері бар.
Құдс күштері үлкен, тоғандағы кішкентай балықтар емес. Олар Иракта қосымша сенімді топтар құрды. Әсіресе 2011 жылдан кейін ақш-тың ықпалы азайған кезде Иран қолдайтын топтар Ирактағы исламдық қарсылық тобының қамқорлығымен жұмыс істейді. Олардың саны 35-тен 75-ке дейін жетеді, және оларды Катаиб Хезболла сияқты топтар басқарады. Олар ақш-тың Ирак пен Сириядағы мүдделеріне үнемі шабуыл жасауымен танымал. 2011 жылы араб көктемінің желдері таяу шығысты шарпып, режимдерді құлатып, көтеріліс тудырды. Бұл Иранның ықпалын кеңейту үшін тамаша жағдай жасады. Барлық күйзелістерге қарамастан, Иран бұл мүмкіндікті пайдаланды. Ол Йемендегі хусит көтерілісшілеріне өзінің ықпалын араб түбегіне, әсіресе оның негізгі қарсыластары Біріккен Араб Әмірліктері мен Сауд Арабиясына жақын жерлерге тарату үшін жүгінді. Олар қуатты экономикасымен, әсерлі қарулы күштерімен және Америкамен берік байланыстарымен мақтана алады. Хуситтер шайқаста шыңдалған көтерілісшілер тобы. Олар 2014 жылдан бері Сауд Арабиясы қолдайтын үкімет әскерлерімен соғысып келеді. Бірақ қазір олар Иранның зымыран платформасы ретінде әрекет етуде. 2015 жылдан бері хуситтер Сауд Арабиясына, Израильге және тіпті бәге жүздеген ұшқышсыз және зымырандық соққылар жасады. Хуситтер туралы объективті деректер аз, бірақ олардың саны 200-ге жуық. Бірақ олардың барлығы ұрысқа дайын емес. Қалай болғанда да, оннан 30-ға дейін хусит жауынгерлері Иранға адал деп есептеледі. Хуситтерді жалдау арқылы Иран стратегиялық левереджге ие болды және араб ресурстарын иемденіп, аймақтың шахмат тақтасына тағы бір фигураны қойды. Жалпы алғанда, Иран өзінің әдеттегі қарулы күштерінің шектеулерін мойындайды. Сондықтан сенімді адамдары арқылы асимметриялық соғысқа сүйенеді. Бұл стратегияның тиімді болғаны сонша, Сириядағы азаматтық соғыс оның амбициясы үшін жалғыз үлкен сынақ болды. Асадтың ықтимал құлауы Иранның Левантқа ықпалын әлсіретіп, оның делдалдық желісіндегі алшақтықты жою қаупін туғызды. Сирияның жоғалуы Хезболла орналасқан Ливанға құрлықтың тікелей кіруін жоғалтуды білдіреді. Алайда Ресеймен одақтасуының арқасында Иран сириялық көтерілісшілер күштерін ығыстырып, Асадтың позициясын нығайтып, оны тиімді түрде вассалға айналдырды. Сәл оңтүстікке қарай Иранның тағы бір өкілі Хамас орналасқан. 7 қазандағы шабуылдан кейін Хамас Израиль әскерлеріне адамдары мен аумағынан айырылды. Сонымен қатар, соғыс қимылдары басталғаннан бері шамамен 28 палестиналық қаза тапты. Иран қақтығыстың жалғыз айқын жеңімпазы. Хамастың шабуылы Американың басшылығымен Бахрейн мен Авраам келісімдері арқылы Израильмен қарым-қатынасты қалыпқа келтіру үшін тарихи қадамдар жасаған кезде болды. Ал Сауд Арабиясы да осындай серпілістің алдында тұр. Керісінше, Газадағы қақтығыс Араб-Израиль шиеленісін тағы да ушықтырып, Израильдің әрекеттеріне аймақта кеңінен наразылық тудырды. Тегеран Иранға қарсы коалицияның құрылуына жол бермеу үшін стратегиялық тұрғыдан пешкасын құрбан еткен болуы мүмкін. Газадағы қақтығысқа батыл жауап ретінде хуситтер Қызыл теңізде жүзіп бара жатқан кемелерге отырғызу операцияларын жүргізіп, дрондар мен зымырандармен соққы берді. Қаңтар айында ғана бұл ақаулар Қызыл теңіздегі кеме қатынасының 30%-ға қысқаруына әкеліп соқтырғанын хабарлады. Содан бері ақш әскери теңіз күштері араласты, бірақ ұшқышсыз ұшақтар мен зымырандардың соққылары әлі де қауіп төндіруде. Тұтастай алғанда, хуситтердің шабуылы Американың Израильмен және жалпы араб әлемімен қарым-қатынасында қолын бұруға бағытталған. Оның үстіне, Қызыл теңіздегі шабуылдар ақш мүдделеріне одан әрі шабуыл жасаудың алғышарты болды. 28 қаңтарда Иорданиядағы Тауэр 22 базасында аяусыз соққыдан 3 американдық сарбаз қаза тауып, 40 адам жараланды. Ирактың исламдық қарсыласуы жауапкершілікті өз мойнына алғанымен, Пентагон келесі күні Иранға саусағын көрсетіп, оны шабуылдаушыларды қаруландырды деп айыптап, Тегеранды жауапкершілікте ұстауға уәде берді. Бұған жауап ретінде Америка Ұлыбританияның қолдауымен Йемендегі хуситтердің 36 позициясына соққы берді.
Одан кейін Ирак пен Сириядағы ирандық қорғаушыларға қосымша шабуылдар жасалды. Дегенмен, әуе күштері күшті сигнал жіберсе де, олар көбінесе нокаутпен соққы бере алмайды. Иранның сенімді адамдары әуе күштерін қолданудың бұл тактикасымен жақсы таныс. Олар дәл осылай күтеді. Демек, ирандық делдалдардың кең желісін жою үшін Американың бір ғана жолы бар: жердегі операцияны бастау. Шабуыл әрекеттерінен басқа, ақш аймақтағы қатысуын тағы 3,2 мыңға арттырды. Қазіргі заманғы Патриот және ТЭД әуе шабуылына қарсы қорғаныс жүйелерінен басқа әскери теңіз күштерінің жедел байланысы. Бұл әскери із Иранға да, ақш одақтастарына да Американың аймақтық қауіпсіздікке деген міндеттемесі туралы сигнал ретінде қызмет етеді. Дегенмен, Иранның делдалдық шабуылдары мұқият уақытпен белгіленген. Олар Америка құрама штаттарындағы маңызды сайлау жылының пайдасын көруде және Американың көптеген қақтығыстарға қатысты міндеттемелеріне бәс тігуде. Байден осы уақытқа дейін сақ болған. Бірақ сайлауда жеңіске жету оны қатаң ұстанымға итермелеуі мүмкін. Трамп бұдан былай болмаса, дәл осылай жасар еді. Соған қарамастан, гегемонияға жету жолында кейбір заңсыздықтар бар. Иранның ықпалына қарамастан, әрбір өкіл өзінің бірегей идеологиялық туының астында әрекет етеді. Иранның стратегиялық директиваларынан ауытқу оның ойластырылған жоспарларын бұзуы мүмкін. Мысалы, соңғы шабуылдар кері соққыларға әкелуі мүмкін. Вашингтон Ирактан қалған 2,5 мың әскерін шығару туралы келіссөздерді тоқтатуы мүмкін. Сондықтан Иран жұқа мұзда жүруі мүмкін. Бірақ оның сенімді адамдары абай болу керек. Тегеран қуатты держава болғанымен, оның осал тұстары да жоқ емес. Оған дейінгі Югославия сияқты Иранның этникалық құрамы да оның басты әлсіздігі болып табылады. Американдық және израильдік саясаткерлер қазір Иранның балканизациялануына үміттеніп, осы ішкі келіспеушіліктерді пайдалануды қарастыруда. Әсіресе Израиль Әзірбайжанмен байланысын нығайтып, Иран ішіндегі Әзірбайжан сепаратистік қозғалыстарын қолдауға мүдделі екенін көрсетті. Этникалық әзірбайжандардың саны 25 миллионнан 28 миллионға дейін және негізінен Иранның солтүстігінде тұрады. Егер осы маңызды санның кем дегенде бір бөлігі Тегеранға қарсы қару көтерсе, бұл Иранның мемлекеттілігі үшін апат болуы мүмкін. Дегенмен, қазіргі уақытта ақпараттық операциялар бастапқы кезеңде. Болашаққа көз жүгірту үшін Иранның шығысына қарау керек. Бұл жерде Иран Пәкістанмен текетірес жағдайында. Мәселенің негізінде аймақтағы этникалық көпшілікті құрайтын және Тегеран мен Исламабадтан шеттетілгендей сезінетін жауынгер балуч сепаратистері жатыр. Иран жағында сүннитік исламшыл көтерілісшілер қозғалысы бар, ал Пәкістандағы балуч көтерілісшілері зайырлы ұлтшыл қозғалыс болып табылады. Қалай болғанда да, этникалық көтеріліс Иранға да, Пәкістанға да қауіп төндіреді. Қаңтар айында Тегеран Пәкістанда жасырынған балуч сепаратистеріне бір жақты соққы бергені сонша. Бұл Иранның Пәкістан территориясына бірінші рет шабуыл жасау болды. 2 күннен кейін Исламабад Иранда жасырынған балуч сепаратистеріне қарсы әуе шабуылдарымен жауап берді. Кері соққы жағдайдың қаншалықты тез және күтпеген жерден дұрыс емес жолға түсетінін көрсетеді. Алайда, әзірге шаң басылған кезде Израиль Иранның тікелей шабуылына тосқауыл қоюға тырысады. Дегенмен, Американың қолдау деңгейі дағдарыстың тек Израиль мен Ираннан асып түсетінін анықтайды. Жағдай қалай өрбігеніне қарамастан, Иранның сенімді адамдары Американың іздерін жауып тұрған құмды дауыл сияқты шеткері жерлерді шарлап жүр. Бірақ делдалдар арқылы соғыс әрқашан екі жаққа да апарады. Иран әлі де шайқаста жеңіске жетуі мүмкін, бірақ соғыста жеңілу үшін ғана.